Семейде мүмкіндігі шектеулі адамдарды қолдауға бағытталған қайырымдылық концерт өтті. Шараны қала әкімінің қолдауымен Нұр Отан партиясы Семей қалалық филиалы, Көмек қалалық мүгедектер бірлестігі белсенді жастар ұйымдастырған. Мәдениет сарайының сахнасында түрлі музыкалық нөмірлер орындалды. Дамуында ерекшелігі бар балалар да жергілікті әртістермен бірге өнер көрсетті. Бүгінде мүгедектік бүкіл адамзат үшін өзекті мәселе болып отыр. Қазақстанда дамуында ерекшелігі бар адамдардың саны 650 мыңнан асады. 2009 жылдан бері қаламызда Көмек мүгедектер бірлестігі жұмыс істейді. Оның қызметі мүмкіндігі шектеулі адамдарға қолдау көрсетуге бағытталған. Жағдайы төмен адамдарға, инвалидтерге көмектесу. Міне осы шараны бұлар ары қарай да жүргізіп, әрбір жерге шығып, концерт қойып, одан түскен қаражатты осы инвалидтердің өзіне семьясы төмендерге, көп балаларға көмектесу. Міне осы шараны бұлар енді тоқтатпай ары қарай жүргізіп отыру. Менің мақсатым осыларға көмек беру, әкімшілік жағынан, басшылар жағынан, әрбір спонсорлар жағынан. Шаһарымызда қайырымдылық концерттерін өткізу дәстүрге айналған. Шара барысында музыкалық нөмірлерді тамашалап қана қоймай, мүмкіндігі шектеулі адамдарға көңіл бөліп, құрмет көрсетуге болады. Бұл күні мүгедектердің құқықтары мен оларға қолайлы жағдай жасау мәселелері талқыланды. Себебі олар да білім алып, жұмыс істеп және шығармашылықпен айналысуға толық құқылы. Кім ауырды, кімнің жағдайы қандай, бәрінің үйіне барады, бәрінің денсаулығын сұрайды, бәріне керек қаражаттар жасайды. Біз енді, мен де өзім инвалидпін, үшінші группа. Ауылда адам баласы денсаулығы түгел тең емес қой, жүре алмай жататындар бар, төсек тартып жатқандар бар. Ұйымдастырушылардың атап өткенде, әлеуметтік теңсіздік көптеген мүгедектердің өмірін қиындатып, қолайсыздық тудырады. Бірақ олардың арасында күш-жігер мен рухының мықтылығының арқасында спортпен, шығармашылықпен айналысып, табысқа жеткен және қаланың қоғамдық өміріне белсене араласатын адамдар бар. Арыс Құлматвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.